Армысыздар ардақтты ағайын. Біз бүгін дәулеті мен сәулеті жарасқан, алғысын алған Алаштан, қайраттай ұлды тудырып буалдыршақтан жол ашқан Мойынқұм ауданындамыз. Эфирде әулие ата әлеуеті бағдарламасы. Сіздермен бірге Думан Мұхаммедқали. Мойынқұм ауданының жер көлемі 59.330 шаршы шақырым. Ол Жамбыл облысының 44% алып жатыр. 25 елді мекен бар. 17 ауылдық округта 32.000 халық тұрады. Мойынқұм ауданы жер аумағы бойынша облыста 1-ші орында, ал халқының саны жағынан 8-ші орында. Аудандағы жер көлемі Батыс Еуропадағы Голландия, Бельгия, Люксембург және Монако сияқты мемлекеттердің жермен теңдеуге болады. Бағдарлама жүргізушісі ең бірінші аудан басшысына келді. Аудан өзі екі зонаға бөлінеді. Кәсіпорындар, кәсіпкерлік зонасы бар. Индустриальный зона дейміз, ауыл зонасы. Ауыл шаруашылығы шу өзенінің бойында орналасқан 7-8 ауыл мал шаруашылығымен егін шаруашылығымен айналысады. Алдына Балқаш көліне қарай Мұңарал, Семен шығарады, Ақбақайда алтын шығарады, Шығанақта барит шығарады. Сондай өзі кәдімгі өндірістік аймақ болып есептеледі. Қазіргі осы уақытта біздің міндетіміз осы елбасының жолдауына сәйкес соңғы елдің әл-ауқатын көтеру, әлеуметтік саланың жаңағы жалақысын көтеру бойынша жұмыстар жасалуда. Жолдауда көрсетілген бізге қойылған міндеттерге біз уже соны атқаруға кірісіп кеттік бүгін. Мойынқұмдықтар тәнісаудың жанысау мәтелін өмірлік қағидаларының біріне жатқызады. Оған дәлел мұна 2015 жылы бой көтерген алып спорт кешені. Мойынқұм аудандық нөмір 19 балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебі. Республикалық бюджеттен 262 миллион теңге бөлініп, аудан халқына тарту етілген. Бұл спорт ғимаратында спорттың 7 түрінен балаларға тәлім береді. Атап айтсақ, волейбол, баскетбол, футбол, қазақ күресі, еркін күрес, бокс және дзюдо бөлімі жұмыс жасайды. Жалпы спорт мектебінде 22 тренер жаттықтырушы жұмыс жасайды. Оның 80% жоғарғы білімді, 20% арнаулы орта білімді. Оның ішінде жаңағы жоғарғы екінші категориялы спорт шеберлі тренерлеріміз, жаттықтырушыларымыз бар. Жалпы мектепте 580 оқушы айналысады және 55 оқушы қосымша топ дейміз, қосалқы топ бөлімде жаттығады. Жалпы облыстық, республикалық жарыстарда жетістіктеріміз қол жетерлік бар. Спорт секцияларының ішінде ауылдың қара-домалақ балаларының қарасы күрес үйірмесінде болашақ чемпиондар боз кілемнің үстіне шоғырлана түскен. Жанына спортты серік еткен жігіттердің қатарында қазірден ақ республикалық турнирлердің жеңімпаздары бар. Бүгін бізге аяққа пароходты, скручивание деген, меница деген приемдар үйретті. Мен осы күрес арқылы осы сияқты өткен жарыста 3-ші орын алдым. Болашақта әлем чемпионы болғым келеді. Бағдарламаның түсірілім тобы Мойынқұм ауданында ерекше іспен айналысатын кәсіпкерге келді. Бұл жергілікті фармацевт Серғазы Қылышбаев. Мойынқұмның даласында өсетін, емдік қасиеттерімен ерекшеленетін өсімдікті өңдеуге кіріскен. Кәсіпкер бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша грант жеңіп алған. 3 миллион теңгеге өнімді ұсақтайтын және қораптарға, полиэтилен пакеттерге орайтын арнайы құрылғылар, зертхана жабдықтарын сатып алды. Мынау фасовочный аппарат по 100 грамм дейді. Шәйір 100 граммдық фасовать етеді. Мынандай
100 граммнан фасовать етеді, мына салынады, өзі фасовать ететін аппарат. Осыны содан кейін оны біз мынаған фасовать етеміз. Мынандай оригинальный упаковкамыз бар. Ішінде мынаның штрих-код, бәрі зарегистрированный, золотистое тиснение, национальный орнамент, бәріміз істеген оригинальный форма. Мына ішіне қарасаңыз, ішінде қазақ орыс тілінде инструкциясы бар. И сол жаңағы намымыз 100 граммнан порошок кәдімгі, бұны шай сияқты заварить етіп шығу болады. Бұның емдік қасиеті өте көп. Сұңғыла биіктігі 30-40 сантиметр болатын өсімдік. Өзге шөппен селбесіп өсу арқылы күн көретін, жабысқан өсімдігінің нәрмен дәмін сорып алатын, халық арамшөп санап жақтыра бермейтін сұңғыланың қасиеті тамырында. Шығыс медицинасы оны емдік шөп ретінде қолданады. Бірлік ауылы желтоқсанда мұз жастанған Қайрат Рысқұлбековтың туған жері, дүйім жұрттың қаһарманы атанған желтоқсан құрбанының балалық шағы осы өлкеде өткен. Оған куә осы жердегі көнекөз қарттар мен мына өлке. Бірлік ауылының тұрғындары өз жерлестерін қадір тұтады. Мұнда Боздақ есімімен аталатын мектеп бар. Журналистик сапарымызды білім ордасына бұрдық. Қайрат Рысқұлбеков бастауыш сыныпты осы мектепте оқыған екен. Қайрат Рысқұлбеков осы мектепті бастауыш сыныпта бастап оқыған. Кейін 7-ші сыныптан кейін ол школа-интернат, Чудағы школа-интернатқа ауысып кеткен, сол жақта оқып бітірген. Бірақ біздің мектептен түлеуі енді. Жерлесіміз әлі де бауырлар осы ауылда тұрады. Бір інісі, бір қарындасы тұрады осы ауылда. Ұлы дала керегесі керілген, ұрыс құты жер бетінде төгілген. Сол даланың біздерде бір бөлшегі, келер күнге қарай тұғын сеніммен. Мойын құмның бірліктеген жері бұл, Қуанышбаев жаз атаның елі бұл. Сап түзеген генералдар келеді, бей атамыз қорған болған еліне. Бағдарламаның түсірілім тобы Биназар Батыр кесенесіне келді. Бұл жер мойынқұмдықтар үшін қанша уақыт өтсе де, елін жаудан қорғаған өлшеусіз ерліктің өңін алдырмаған өңір болып қала бермек. Биназар Батыр 19 ғасырда қоқандықтарға қарсы жан аямай шайқасқан асыл ер. Жастайынан жаумен шайқасып, атақты батыр Сыпатайдың көзіне түскен. Бар болғаны 17 жасында қоқандықтардың бас батырын гүрзісімен талқандап жеңіске жеткен. Ерлігі бүкіл елге аңыз болып тараған. Биназар Ағаділұлы халықты жаудан қорғаған батырлығы бір бөлек. Мойынқұм ауданының ауыл шаруашылық саласының негізін қалаушы, халықты отырықшылыққа үйретіп, тоған қаздырып, елге егін ектірген. Ол қазылған тоғандарды халық күні бүгінге дейін пайдаланып отыр. Халықты саудаға үйреткен, үй салғызған. Кенесары хан арқадан ығысып, хан тауына келгенде алғашқылардың бірі болып оған қол ұшын берген. Осы кәдімгі атақ Сыпатай батыр, Ағыбай батырмен терезесі тең соғысымен бірге 19 ғасырда өмір сүрген 1804 жылы өмірге келген азамат. Осы жас кезінде қоқан хандықтарымен арпалысып, үлкен соғыстарға қатысып, сол үлкен жанқиярлық соғыстарда бірнеше қоқанның батырын өтіп, сондай батырлық атқа жеткен Сыпатайдың батасын алған азамат. Кесененің іші сырты өрнектелген, іші әрленіп, кіреберіс текпіше кеденіне түсті тастар төселген. Төбесіндегі үлкен және алдыңғы екі күмбезі жаңартылып, сырты кейінгі үлгімен шығып жатқан кірпішпен қапталған. Кесене мен шырақшы үй арасына арнайы қызыл тастар төселіп, кесене алдына шағын бастырма орнатылып, орындықтар қойылған. Кесенеге кіреберістегі тұғыр таста Құран сүрелерінен араб және қазақ тілдеріндегі жазылған аят сөздері де келушілердің назарын аударады.
Ауданда мал шаруашылығы да қарқынды дамып келеді. Мемлекет тарапынан көрсетілетін барлық жеңілдіктерді қолданып, ата кәсіпті дөңгелетіп отырған ағайын жетерлік. Солардың бірі Исатай Үкітаев. Даму бағдарламасы бойынша 3,8 миллион қаражат алып, 20 бас бұқа, 20 бас жылқы малын алып, бордақылап отыр. Осы бордақылау алаңын соқтық. Сонымен малдарды кіргізіп, бордақылап, биыл да кіргізіп жатырық. Осы елбасының қолдауымен даму бағдарламасын оқып, соған несие алып, сол мал басын көбейтіп жатқан жағдайымыз бар. Бұқалар қазір 1,5 жасар бұқалар, 2 жасқа дейін байлаймыз, көктемге дейін 200-250 килограмм ет береді. Сиыр малмен айлансам тоже 4%-мен 15 жылға береді. Оның жаңағы 220 мың теңге субсидиясы бар. Сонда 620 мыңға дейін жаңағы сиыр алуға болады. 220 мың үшін үкіметтен қайтады. 400 мың бір сиырға алғанымда 15 жылдың ішінде 4%-мен қайрасың. Бұл да үлкен жеңілдік. Еркін Мадияров ауласынан жылыжай салып, отбасылық кәсіптің негізін қалаған жан. Мемлекеттің жеке бизнесті қолдау бағдарламасы бойынша несие алып, сол ақшаға 350 шаршы метр жылыжайды өз қолымен тұрғызған. Бұл кәсіпті бастамас бұрын ұзақ уақыт зерттедім дейді Еркін мырза. Полный өзіміз жаңағы алған неге өзіміз материалмен өзіміз құрастырып, көріп жан-жақтан істеген теплица жақсы өнімі. 3 ай. Мынау қазір жаңа жылға дейін барады, жаңа жылдан кейін жаңа ар жағымызда тұрған жер өзі дайындайтын жер, қайттан көшеттерін. Содан кейін мынау уже біткеннен кейін қайтадан дайын көшетті, қайттан орнына еге береміз. Бірлік ауылының тұрғыны бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы арқылы несие алып, өзінің ауласына міне осындай жылыжай салып, аптасына 150 килограмм өнім өндіріп отыр. Ойлап қарасаңыз, бір айда жарты тонна қияр өндіріп, халыққа сатады екен. Ол жылыжайда қияр өнімін өсіріп, оны ауыл тұрғындарына, содан артылып атқан ауылдың аудан орталығына өткізіп, жаңағы тіршіліктерін жасап жатыр. 3 жылдан бері соның өнімін көріп отыр. Отбасылық жағдайда барлығы сол жылыжайдың мен айналысып келеді. Қияр тамшылатып суғару әдісімен өсірілуде. Күтімді көп қажет ететін өсімдіктің бабы да бөлек. Күтім енді көп керек, бұның каждый мынау мұрттарын жылу керек, түндегі лишний жапырақтары, мысалы мынау огурцыды жұлған кезде, мына жапырақ полный жыл кесіледі, мынау төтіп баратқаны сол. Сосын бұл созыла береді 10 метрге дейін. Мына высота тіреліп қалады ғой. Сол тірелмес үшін мінекей мынаны жайлап жерге қарай түсіре береміз. Мынау жаңа түсе береді. Бұл төмендеген жағыңыздан дәм бермейді? Дәм бермейді, уже жоғарыдан кетіп баратыр ғой мынау міне. Мынау созылған жағы бере береді, а мынаны кескенде мінекей жинаған кезде мынау огурцымен бірге жапырақ қоса кесіледі. Содан кейін түсе береді мынау. Сабағы түсе береді, жоғарғысы мынау көтеріле береді. 10-11 метрге дейін созылады мынаны. Желмаясымен желген, ұйғыз деген жерінен Асанқайғы бабамыз Мойынқұмға келгенде, құмдарың бұйрат тауда екен, құлының тайда екен, тайың айғырда екен. 7 жыл жұт болса да, тұяқты мал қалса сенің бауырыңда қалады екен деп сипаттапты. Мойынқұм абыз бабаның бейнелеп кеткен деңгейінен бүгінде түспеген. Өркендеп жатқан аудан жайындағы хабарымыз осымен аяқталды. Жақсы күнде жүздескенше аман сау болыңыз, қырағы көзді көрермен.